Ал павлодарлық тігіншілер әлемдегі ең үлкен құрақ көрпе тікті. Енді олар Гиннес рекордтар кітабына енуде үмітті. Оған қоса қолөнершілер ескі дәстүрді жаңашылдықпен ұштастырғанды ұнатады. Әріптесі Мұхтар Өміртай тарқатып айтады. Павлодарлық қолөнершілер қазақтың сәндік қолданбалы өнерін замана талабына сай насихаттап жүр. Тіршілік көзін тігіншіліктен тапқан жандар қызығушылық танытып келген жастарды да ата кәсіпке болудан бас тартпайды. Ши техникасы бойынша біз осындай аламан құрағын тіктік. Мына ши құрақтарды, блоктарды жинағанда жалпы қошқар мүйіз ойуы шығады. Қошқар мүйіз әр қазақтың үйінде болу керек неліктен, өйткені ол бізде төрт құбыла тен жақсылықты шақырып отыратын құрақ оюы. Тігіншілердің өніміне еліміздің түкпір-түкпірінен сұраныс артқан. Туындылары талай үйдің сәнін келтіріп тұр. Сан түстің үйлесімін тапқан тігіншілерге шет мемлекеттерден де тапсырыс жиі түседі. Енді бір клиентім болды да, маған кепка тігіп беріңізші деді қазақи. Вот сосын мен енді былай ойлап, заманауи тақия деп тігіп бердім. Тақияны тігіп бастағасын сұраныстар көп түсті. Сосын маған патент берді. Жұмыста енді үлкейе береміз, енді ұлттық киімдер тігеміз. Республикалық, халықаралық байқауларға тұрақты түрде қатысып отырамыз дейді шеберлер. Сондай байқаулардың бірінде олар әлемдегі ең үлкен құрақ көрпе тігіп рекорд жаңартқан. Ұзындығы 500 метрден асады. Тігіншілердің бұл жетістігі аз күнде Гиннес рекордтар кітабына ресми түрде енуі мүмкін. Мұхтар Өміртай, Азамат Айтқалин, Жібек Жолы.